Бисмиллахиррахманиррахим. Алхамдулиллях, вассалату аля набийина. Ассаляму алейкум ва рахматуллахи ва баракату. عن أم المؤمنين رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم دخل عليها فزعا يقول ويل للعرب من شر قد اقترب فتح اليوم من ردم يأجوج ومأجوج مثل هذه وحلق بأصبعيه الإبهام والتي تليها فقلت يا رسول الله أنهلك وفينا الصالحون قال نعم إذا كثر الخبث Рауаху аль-Бухари ва Муслим. Имам Бухариде және Муслимнің хадис кітаптарына келтірілген Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллямның сөзі мұсылмандар анасы Зейнеп Аллаудан разы болсын риуаят етіп айтады. Бір күні Пайғамбар саллаллаху алейхи ва саллям менің шаңырағыма қорыққан, шошыған бейнеде кіріп, келе жатқан жамандықтан арабтардың соры құриды, арабтардың түбіне жетеді деп айтты. Сосын бүгін Яджуж және Маджуждың қорғанының нанчасы ашылды деп бас бармағымен сұқ саусағын шеңберлеп көрсетті дейді. Нанчасы ашылды деп. Сол кезде Зейнеп анамыз, «Ва Расулалла, біздің арамызда жақсылар, тақвалар, ізгілер болса да біздің түбімізге жете ма? Біз құрып кетеміз ба?» деген кезде Пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям, «Иә, егер қоғамда, егер адамдардың арасында жамандық көбейіп кететін болса» деп айтады. Бұл хадисте үш нәрсе айтылады. Бірінші, пайғамбарымыздың қорыққандығы жайлы. Әрине, пайғамбарымыз саллаллаху алейхи ва саллям өте батыл, батыр кісі болған. Қорықса да ол өзінің үмбеті үшін қорқып отыр. Өйткені, мынадай бір оқиға болады. Анас ибн Малик, Аллаудан разы болсын, айтады. Бір күні Мәдинада түн уақытында қатты бір дауыс естілді дейді. Жұрттың бәрі шошыды дейді. Сосын есін жиған жұрт дауыс шыққан жаққа қарап барды дейді, жиналып. Көрейік не болып жатыр, тыныштық па деп. Сол кезде бәріміз ес жинап бара жатқан кезде өзінің көлігін мініп кері қайтып келе жатқан пайғамбарды көрдік дейді. Қорықпаңдар, қорықпаңдар, уайымдамаңдар деп келе жатты дейді. Пайғамбарымыз біздің ең батырымыз еді дейді. Яғни анау үрейлі дауыс естілгеннен кейін жұрт өзінің қарабасын ойлап барлығы тынышталғаннан соң есін жиып сонда да не болса да көрейік деп барғанша ана дауыс естілген мезетте пайғамбарымыз көлігін мініп шауып кеткен болады. Көріп көлейін бірінші деп, адамдарға қауіп төнбесін деп, өйткені батыр кісі болған. Жаңағы хадисте қорқуының себебі өзінің үмбетінің жағдайына уайымдағаннан болып тұр. Екінші нәрсе Яджуж Маджужды айтып тұр. Яджуж Маджуж деген бұл қияметтегі шығатын мақлұқ. Бұлардың кім болатыны, қандай болатыны туралы деректер бірталай тармаққа бөлініп кетеді. Сөздің тоқетері бұл қияметте шығатын сондай бір мақлұқ болады. Сол мақлұқтар Құранда айтқандай үлкен қорғанның арш шетінде тұрады, оны аша алмайды. Әр күні таң атқанға дейін тек қана шеңбер қолды, саусақты, екі саусақты шеңберлеген тесіктей ғана жасап, қайтадан солар кері қайтқан кезде сол бекітіліп отырады. Сол сонша ашылды деген сөз сол үлкен бүлік келетіндігі айтылып тұр. Хадистегі үшінші нәрсе, адамдар қанша тақуа болса да, қанша намаз оқысақ та, бірақ басым бөлігі бұзылып кететін болса, сол қанша азшылық, тақуалық діндарларға да соның жамандығы тиетіндігі жайлы айтылып тұр. Алла Тағала намазымызды, дұға тілегімізді қабыл етсін.